Бриллиант комплект алған шығармыз, андай жүзікпен. Мойнымызға себішка алған шығармыз. Ка, бір минут тұрайыншы. Привет, Сири. Е, мына Гүлжан сияқты алтынмен айналысып ше, жалпы алтын алып, тез байып кетудің жолын үйретші маған. Простите, я не знаю. Ой, мынау Сиридің, Алисаларың кәдімгі бәрін біледі деп отқандар, алтыннан дым хабар жоқ қой мынаның. Ой, Сири мен Алиса алтын сататын ба еді? Махаббат Голд әпшеге барып оқу керек қой, соны оқуын оқу керек қой. Құрметті қыз келіншектер, Махаббат әпкеміз сияқты алтыннан тоғыз точкаңыз болғанын қаласаңыздар, 1 қараша күні «Алтын сатқым келеді» атты Махаббат әпкенің өзінің марафоны болады. Соған қатысып, бизнеспен айналыссаңыз, сіздің де дәл Махаббат әпке сияқты алтыннан тоғыз точкаңыз болатынына біз сенеміз. Дұрыс па, Зүлпан? Қойшы, тоғыз точкасы бар ма, не, әпшемнің? Оля, байларды жақсы көремін ғой. Әпше, екеуміз араласайықшы бүгіннен бастап. Гәп ойнап, черный газ ойнап, обед ішіп, құтырмадық па?